Заречный бір ауданындағы телефон көшесінде орнасқан Қазақтелеком ғимаратының шатырынан үш баланың басына еріп түскен мұз құлаған. Оқиғаны көрген ересектер жедел жәрдем шақыртыпты. 5 және 8 жастағы бүлдіршінге алғашқы көмек көрсетілсе, 6-шы сынып оқушысы балалар ауруханасына жеткізілді. Оның бас миы шайқалған. 12 март күні мына жерден төбеде мұз құлады. Өтіп келатқан үш бала сол мұзға құлап, міне заборлардың бәріне құлап, мына жерден үш бала больницаға түсті. БСМП екеуін қайтарып жіберген, хотя тяжелым состояние. Один шоковым состоянием до сих пор в больнице лежит. Мынау проход, мына Қазақтелеком, мына жерін дұрыстау керек қой. Тоқтың бәрі үзілді, істеген жоқ, міне кетті. Вон до сих пор 220 вольт тоқтар висит. Ол, не дай боже, еще кого-нибудь ударит током. Бұл 11 жастағы Әділет Ыбыралинның анасы жасөспірімнің ауруханаға түскеніне 2 тәуліктен асыпты. Оқиға мына ғимарат Мараттың жанында өткен сенбі күні болған. Әділетті анасы дүкенге жұмсаған. Қуыстан өтем деген баланың басына Қазақтелеком акционерлік қоғамы ғимаратының шатырынан мұз құлаған. На него упала вот лед. Ұлым бас ми жарақатын алды. Қазір дәрігерлердің бақылауында. Енді оған дәрі-дәрмек алып, үнемі ем қабылдауы керек. Осы қуысты жөнге келтірсе екен, немесе жаяу жүргіншілерге арналған басқа жол салып берсін. Мен балаларымыздың денсаулығын алаңдаймын. Заречный бір ауданындағы телефон көшесінде 150 отбасы тұрып жатыр. Аялдама немесе дүкенге жету үшін мына қауіпті қуыспен өтуге мәжбүрміз дейді тұрғындар. Балабақша мен мектепке апаратын жалғыз жолда осы. Балаларының денсаулығына алаңдаулы ата-аналар биліктен жаяу жүргіншілерге арналған жол салып беруді сұрайды. Жанар Датқызы, Жасан Жұбай, Тәулік.